Бүгін облыстық мәслихаттың кезекті 6-шы сессиясы өтті. Облыс активінде жыл басынан бері атқарылған жұмыстар барысы баяндалды. Сонымен қатар активте бұған дейінгі мәслихат отырыстарында қаралған мәселелер бойынша ережелерге енген өзгерістер туралы мәлімдемелер айтылды. Толығырақ алдағы сюжетте. Облыс әкімінің міндетін атқарушы Арман Өтеғұл баяндамасында атап өткендей, өңірде соңғы бірнеше айда отын энергетикалық кешенінің көрсеткіштері төмендеген. Орынбор газ өңдеу зауытында жоспардан тыс жөндеу жұмыстарының жүргізілуіне орай қарашығанақ кен орнынан жеткізілетін газды қабылдауды шектеу есепті айлық жоспар көрсеткішінен төмен болуына әсер еткен. Алайда денсаулық, білім беру мен құрылыс саласында алға басушылық бар. 8 ай қорытындысы бойынша ауыл шаруашылығы жалпы өнімінің көлемі 0,17% өсіп 121 миллиард теңгені құрап отыр. Бұл мал шаруашылығының 1,9% өсуін қамтамасыз етіп отыр. Жалпы 2021 жылы ауыл шаруашылығын қолдауға бюджеттен 16 миллиард теңге бөлініп, ауыл шаруашылығын қолдау жұмыстары әрмен қарай жалғасуда. Баршаңызға мәлім, облысымыздың ауа райының жағдайына байланысты биылғы енді қуаңшылық баршамызға аян. Осыған байланысты өзімдік шаруашылығында өткен жылмен салыстырғанда төмендеу байқалады. Сонымен қатар, биылғы жылы өңір халқын тұрғын үймен қамту мақсатында тұрғын үй сертификаттарын тапсыру барысына өзгерістер енгізіліпті. Бұған дейін баспана мәселесін шешу үшін конкурстан өткендерге 1 миллион теңге көлемінде мемлекеттік қолдау берілген болса, енді енгізілген өзгерістерге орай бұл сома 1 миллион 500 мың теңгеге ұлғайтылып отыр. Орал қаласы бойынша бүгінгі күні тұрғын үй сертификатына 20 адам ие болса, аудандарда бұл шара жыл соңына дейін жалғаса бермек. Ағымдағы жылы тұрғын сертификатын беру үшін облыс бойынша 300 миллион теңге қаражат бөлінген. Қазір күнде аудандарда да тұрғын сертификаттарын беру жұмыстары, азаматтарға қабылдау жұмыстары басталды. Өздеріңізге белгілі, 2 жылдан бері пандемия денсаулық саласына салмақ салуда. Дәрігерлер мен маман жетіспеушілігі мәселесі шешімін таппай келеді. Бұл салаға бөлінген қаражат көлемі ұлғайған. Емдеу ісінде де бірқатар жаңалықтар бар. Атап айтқанда, жекелеген санаттағы азаматтарды амбулаториялық емдеу мен оларды тегін медициналық емдеу бойынша шешімге өзгерістер енгізілген. Ағымдағы жылы жергілікті бюджеттен 200 миллион 34 мың теңге бөлініп, 23 ауру түрі бойынша 200-ден астам пациент тегін дәрмекпен қамтамасыз етілді. Бүгінгі таңда амбулаторлық емдеу кезінде эпилепсия және жұлын бұлшық етінің атрофиясы сирек кездесетін аурулары бар. Екі пациентті дәрмекпен қамтамасыз ету үшін тегін дәрілік заттардың тізімін кеңейту қажеттілігі туындап отыр. Сонымен қатар сессияда көш-қон процестеріндегі түзетулер туралы баяндалды. Батыс Қазақстан облысының мәслихатының 2017 жылғы 27 қыркүйектегі 13-2 Батыс Қазақстан облысындағы көш-қон процестерін реттеу қағидаларын бекіту туралы шешімге өзгерістер енгізу туралы шешімін жобасымен оралман сөзінің орнына қандастар сөзін ауыстыру қажеттілігі туындап отыр. Сессия соңында депутат Ержан Хасан облыстық мәслихатқа Қазақстанның Ақжол демократиялық партиясының 3 депутатынан фракция құру туралы өтінімді жариялады. Сессияға қатысушы депутаттар аталған ұсынысты бірауыздан қолдады. Фракция төрағасы болып депутат Бағдат Ізмағамбет сайланды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.